Сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай жұмсақ, дәмді және балдарыңызға дайындалатын салат рецептімен таныстырып өтемін. Алдымен бір қиярымызды турап аламыз. Және 150 грамм шұжығымызды тура видеодағыдай етіп турап аласыздар. Және бір қызанақты бөліп, ортасын алып тастаймыз. Ортасын алып тастап, ұзын етіп турап аламыз. Екі жұмыртқаны ұзынша етіп турап аламыз. Және кішкене укробымызды майдалап етіп турап аламыз. Укроп салатымызға ерекше дәм береді. Арнайы ыдысымызға саламыз. Және жарты банка кукурузымызды қосамыз. 2 ас қасық майонезімізді қосып, жақсылап араластырамыз. Егер де көбірек салатты дайындаймын десеңіз, ингредиенттерді көбірек қосасыздар. Салатымыз мінекей дайын. Егер де менің видеоролигім және салаттың рецепті сіздерге ұнаса, лайк, подписка басуды ұмытпаңыздар.